Сәлем, достар! Өзін үйреніп жүріп, бірек үйрет көрппен. Менің кейіпкерім Келімжай ағай. Ол оқушы болса да, мұғалім, не үйрететінің бірге көдейік. Қоңалар, қысымды. Шығасын. Айналамыз. Келімжай туралы айтатын болсам, сонша оқушылардың ішіндегі өте алдыға суырылып шыққан алғыр оқушылардың бірі болды. Енді көп оқушылардың арасынан өзіне бір оң қолым шәкірт тәрбиелегім келді, соның барлығынан сұрадым, соның ішінде суырылып арасынан шыққан осы Келімжай болды. Енді Келімжайдың бір жақсы маған өте қатты ұнайтын қасиеті, айтқан істі тиянақты орындайды, жауапкершілікпен қарайды. Мысалы, бір жерге кетіп бара жатқан болса, сұранып кетеді, айтпай кетпейді. Сонысын бір күйді беретін болсам, бүгін сол күйді ертең бітіріп келеді. Ол, мысалы, басқа оқушыларға бірнесе үйрететін адам, ол өзі бірнесе білу керек. Ал мен білетін күйлерімнің жартысынан көбін Келімжай біледі. Басқа балалардың барлығы осы Келімжайдан үйретші деп жаңағындай сұрап жүреді. Енді кейбір оқушылар менен қысылады, ұялады сұрауға, соны Келімжайдан ақырын сұрап үйреніп жатады. Келімжай досым Ерғазағайдың қасында жүріп, бізге балаларға дәріс береді. Көлі досым, біз бір жаста болсақ та, оның бойында баланы тыңдата білетін, үйрете білетін ерекше қасиеттері бар. Мен Көлі досыма қызғана да, қызға да қараймын. Менің домбыраға қатысып жүргеніме бір жылдай уақыт болып қалды. Мен 20-де күй білемін. Келімжай аға маған өте көп күйлерді үйретті. Маған ағадай болып кетті. Келімжай аға ойнаған күйлері маған өте қатты ұнайды, сондықтан мен Келімжай аға сияқты мықты күйші болғым келеді. Алматы облысы бойынша арт-спорт бағдарламасы бойынша жұмыс жасаймыз. Бізде осы ауылымызда қаншама оқушылар бар, жағдай төмен отбасылар бар. Сол оқушылардың өнерге, шығармашылыққа қызығатын оқушылардың барлығы таптырмас мүмкіндік болды. Енді мен осы оқушылардың барлығы қазір тегін қатысуда. Осы арт-спортқа көп алғысымызды білдіреміз. Енді осы Келімжайдың өзі, мен ойлаймын, осы арт-спорт ашылғалы, тегін 20 ашылғалы келіп, тіркеліп, сол уақыттан бастап қатысып жүр. Егер де бұл 20 тегін болмайтын болса, мүмкін Келімжай секілді тағы да басқа да мықты дарынды оқушылар ауылда жаңағы шықпай қалатын бет деп ойлаймын. Келімжай ағай, қашаннан бер балаларға сабақ беріп жүрсіз? Осыдан бір жыл бұрыннан бастап балаларға сабақ беріп келемін. Оған дейін мен домбыраға 2 жыл қатыстым. Және бір жыл өзім үйрендім, ал қалған бір жыл балаларға үйреніп, және өзім де үйреніп келемін. Балалар сізді тыңдамай қойса қайтесіз? Олар әрине мен тыңдайды, өйткені өзім қатарлы достарым, сырласамыз, бірге жүреміз, және де ондай тыңдамай қойған кездер болмаған. Мен де домбыра үйренгім келеді, не істеу керек? Әрине, Нұрәлі, саған домбыраға қатысуға болады, бізге кел. Ең бірінші сенің талантыңды көреміз, қабілеттеріңді көреміз, соған орай тапсырмалар беріп, ары қарай сағат домбыра үйретеміз. Домбыра үйренуге ең бірінші ынта керек, содан соң еңбек керек. Әрине, талантта болған жақсы, бірақ ынта мен еңбек болатын болса, алынбайтын қамал жоқ. Достар, сендер күй тартысын екен білесіндер ме? Мұнда сөз емес, күйден жаңылмау маңызды. Менде сонымен қатар 2 үйірме бар, актерлық шеберлігі бағытта үйірме, береке театрымыз бар ашылған, сол үйірмеде театрда басты рөлді сомдайды. Ол жақта да өте алғыр көмекшілерінің бірі, көптеген жарысқа барды, сол жарыстарының ішінен бас жүлделерді алып,
бізді қуанып жатыр. Түркістаннан бас жүлде алды. Бізде сонымен қатар қазір жарысада VIP бас жүлде деген номинация бар. Соның үшеуін алды. 2022 жылғы Алматы облысының чемпионы болды. Енді қазіргі таңда осы өзіміздің ауылымызға атақты күйші, атақты актердің бірі. Арманыңыз не? Я Нұрәлі, саған өзімнің арманымды айтайын. Мен қазіргі арманым домбырадағы көп деген күйлерді үйрену. Қазір 25-ке жуық күйлерді білем. Сол 25-ке жуық күйлерді одан да көп қылғым келеді. Және мен сахна төл үйірмесіне қатысам. Береке театрдың актерімін. Кейбір спектакльдерді басты рөлді ойнағам. Мысалға «Балалы үй базар», және «Бақытың қаншадан», сосын «Қара шекпен» спектакльдерін қойдық. Осы да мен ойнаған басты рөлім «Балалы үй базар» осы спектакль болған. Және болашақта актер да болып келеді. Келімжай ағай, сізге рахмет. Достар, сендерді домбыра үйреніп, күйші болыңдар, сау болыңдар.